Ақтаудағы 15-ші шағын аудан жағажайында итбалықтың металл мүсіні пайда болды. Биіктігі 2,3 метрлік архитектуралық нысан демеуші қаржысына жасалған. Салмағы 300 келіден асартын ескерткіш шығармашылық ұжымның еңбегі. Жоба авторлары теңіз жануарын аяусыз қырып жоюға қарсылық ретінде мүсін қоғамдық орынға қойылғанын айтады. Каспий итбалығы жойылып кетудің азағы алдында тұр. 20-ші ғасырда олардың саны 1 миллионға жуықтаған. Қазір кей басылымдары 100 мыңға жетер жетпес итбалық қалғанын жариялап жүр. Теңіз сүт қоректісі 2020 жылы 13 қарашада үкімет қаулысымен Қазақстанның қызыл кітабына енген еді.